Assalamu alaikum, hurmatli ko'rilmanlar. Bugungi bizning kezakda suhbatimizning qonog'i madaniyattanuvchi lingvist Ablayxon Qalnazarov. Xush keldingiz, aka. Rahmat. Biz seni madaniyattanuvchi lingvist ratinda bilamiz, biroq so'nggi kezlari jalpi mana qozoqning kuch o'neri, qozoqning balvonlik o'neri jo'rinda jiyirasiz. Jalpi osi mana qozoqdagi balvonlik o'nerning tarixi qanday, so'z jo'rinda aytsangiz. Adam özün izdeydi ғой. Адам өзін іздейді, қай арнаға түссем екен дейді, қай бақытта дамысам екен дейді. Қай толқынның омырауына үміт отын жағам деп мен де біраз ой толғадым. Сонымен келген тоқтамым, яғни мен өзімнің болмысым, табиғатым, яғни мәдениеттанушы, лингвист екенімді түсіндім. Біршама уақыттан бері қазақтың күш мәдениеті, күш өнерін, яғни қайтып халыққа өзіне жеткізейін, жоғалтқанын қайтадан өзіне тапқызайын деген оймен осы бағытта жұмыс жасап жатырмын. Балуан тасы деген кітап, оны енді біраз оқырмандар таныс болды деп ойлаймын, қолына жетті деп ойлаймын. Жасыратыны жоқ, осы кітап шыққалы бері мен қаншама жерде лекциялар, тренингтер бере бастадым, яғни мотивациялық десе де болады. Бір жағынан қарасаң қызық, күш мәдениеті мен мотивацияның қандай қатынасы болуы мүмкін деп. Біздің қазақ халқының өзінің бір білесіз ерекше бір болмысы ділі десек те болады. Яғни бізге мынау күшке қатысты нәрсе, батырлыққа қатысты нәрсе, мынау балуандыққа қатысты нәрсе өтімді келеді. Интеллектуалдық нәрсе де өтеді, бірақ одан гөрі қазақтың арқасын қоздыратын бір ішкі дүниесін қозғап өтетін дүние осы күш мәдениетінде жатыр екен. Яғни бұл қуат көзі, оны мен кітаптың кіріспесінде де жаздым. Яғни қазақтың бір күш қуаты, энергиясы осы балуандарда екенін түсіндім. Соны және бүкіл қазаққа сусындасын, тапсын деген оймен осылай осы бағытта жұмыс жасап жатырмын. Осы балуандық өнердің қазақтың жалпы тарихындағы мәдениетіндегі рөлі қандай? Сол жөнінде айтып берсеңіз. Қазақ дүниетанымымен келсек, бәріміз балуанбыз. Бұрынғы ескі дүниетанымымен келсек. Неге? Өйткені тікелей мағынасындағы балуан деген ұғым бар, және жалпы мағынасындағы балуан деген ұғым бар. Тікелей мағынасында дегенде ол кәдімгі біз білетін спорттық жағынан күресіп жүрген балуандар, және де ауыспалы мағынада алғанда, яғни кең масштабта алғанда, қазақ осы кең масштабта түсінген балуандар. Мысалы, мынандай бір жыр жолдары бар, әр адам палуаны мақшардағы ауыр жүктің дейді. Егер мына діни мәдениеттанушылық рухани жағынан келгенде, яғни өмірде де ол жақсылық пен жамандықтың күресінде, нәпсінің, шайтанмен күресінде де күрес, өмір бақи күресіп өтеді. Және де сонысына қарамай, о дүниеде де, яғни ол өзінің жағы тір кезіндегі жасаған іс-әрекеті, соның да жүгін арқалаушы ретінде, яғни мақшардағы жүгін арқалаушы ретінде қарайды да. Яғни априори адам өмірге келгеннен бастап ол балуан, яғни күресуші тұлға. Қазақтың ескі дүниетанымы осылай деп таниды. Балуан деген ұғымның өзі өте сондай бір терең екен. Қазіргі балуан деген біздің қолданып жүрген ұғымда руханилық жоқ. Яғни ол бір қара дүрсін, күштің, әдістің ғана иесі. Былайша айтқанда борец. Қарапайым тілде борец деп айтамыз. Ал енді қазақтың ескі мәдениетімен, танымымен келсек, ол өте масштабты тұлға. Ол өте сонда киелі тұлға. Балуан атану ол оңай болмаған баяғы замандарда. Балуан атану үшін сен мынау күрес жолында барлығын жеңіп, қирата жеңіп, жауырының жер іскемей жеңімпаз болу аздық етеді. Ол жолда сен рухани да ерліктер жасауың керек. Рухани ерліктен бөлек елге де бір тірліктер жасауың керек. Сол кезде ғана барып сені халық балуан деп мойындап, яғни осы атақты береді. Сол кезде ғана оның статусы болады. Балуан адам ол кел деп есептелген. Яғни балуан адам ол қалай десе болады? Кел болып есептелгені себепті, қасиет иесі деп есептелген себепті, яғни әр уақыт адам деп есептелген себепті басқаша мәртебе берілген. Мысалы, балуандар барған кезде бір жерге барса, оның отырған жерінде баласын аунатып алатын болған, балуан келді деп. Оның киімін жыртыс, тәбәрік дейді ғой, жыртып, ел бөліп әкетіп отыратын болған. Сол бір балуан бір жерге келсе, сол жерде балаларына бата бергізіп, енді қазақты білесіз, аузына түкірткізіп деген секілді. Сонда осы балуаннан жұғысты болсын деген сондай бір көп рәсімдер жасалатын болған. Мысалы, Қажымұқанның ылғи барған жерінде киім шақ келмейтін болған. Енді ол қандай алып кісі болған өзіңіз білесіз. 70 деген балуан болған.
Яни барган жеринде жа элдин баары табарык деп кийим жытып акетип отуратын болгон. Арине энди жалаңаш калдырмайт. Сол жердин халталы жагы мыкты кисилери орно одан да мыкты кийимдер берүүгө тырышат. Бирок сондай, яни казактын көз карасы балуан адам ол касиет кие кийге жугусту болуу, кубатка жугусту болуу деп тааныган. Осунун өзүнөн яны балуан балуандардын калк көзүндө бир эрекше көз карас болгонун көрөбүз останак. Мына китабыңызда жалпы Қазақтың балуандық өнері туралы айттыңыз. Негізі қазір біздің түсінігімізде Қазақта ең негізгі спорттың түрлері осы балуандық, күресу және бокс. Жалпы мына бокс болған ба Қазақта? Бізде мынау исламды қабылдағанға дейін, мұсылманшылыққа дейін ұлы далада жұдырықтасу өнері қатты дамыған. Бұрынғы кездері көшпенділер арасында кәдімгі жұдырықтасу практикада болған. Жай күндері, бірақ анау мұсылманшылық келіп, иманға үйіп, құбыланы таныған кезде, яғни оған жайлап тыйым салына бастаған. Неге? Өйткені өздеріңіз білесіздер, ислам діні бойынша адамның бетінен ұрмайды. Жалпы біздің көшпенді мәдениетінде болған нәрсе, бірақ әскерде ғана рұқсат етілген, бейбіт өмірде көргенсіздік саналған жұдырықтасу. Бірақ бұл енді жаман деген сөз емес, әрине. Бұл жерде мынаны түсіну керек. Енді мына менің Балуантас кітабының өзі ол діни кітап емес, бұл зайырлы қазақ дүниетанымы негізінде жасалып шыққан, жазылып шыққан кітап. Яғни мен соның ішіндегі әуле ишандарға, әуле баһадүрлерге қатысты ғана тұстарын айтып отырмын. Жалпы осылай түйіндеуге болады. Бүгін уақыт тауып келіп бізге сұхбат бергеніңіз үшін сізге алғыс, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Жақсы, сізге де рахмет. Алдағы уақытта жалғасын табады деп ойлаймын.